Төрткүлді не көстіккен дүние жүзілік көшпенділер ойындарына санаулы күн қалды. Байрақты бәсекеде шетелден келген спортшылар ұлттық ойынымыз тоғызқұмалақтан бөлек, Батыс Африка елдерінің овариатты зияткерлік ойыннан өз арамақтын анықтайды. Жыл басында Қызылорда қаласында аталған спорт түрінен тұңғыш рет ерлер және әйелдер арасындағы Қазақстан чемпионаты өтті. Ел біріншілігіне 27 спортшы қатысты. Сайыс қорытындысы бойынша көшпенділер ойындарында овариден ел намысын қорғайтын 4 спортшының есімі белгілі болды. Қазір ұлттық құрама айтулы жарысқа дайындалып жатыр.